еңбек бағдарламасы ертеңге жасалған қадам бизнеске бейімі барларды қолдап ертең кәсібін дөңгелетіп әкетуге жол ашу басты мақсат жалпы степногорск қаласында бес жылға арналған жобаға осыған дейін бес жүз он алты адам қатысыпты биылдың өзінде сексен сегіз адам қысқа мерзімді кәсіби білім алған екі жүз айлық есептік көрсеткіш көлемінде елу бір грант тағайындалса отыз үш адам жалпы сомасы жүз сексен үш миллион теңге көлемінде несие алыпты жобаның жақсылығын көрген жандардың бірі тіс дәрігері жансар сәрсенов осыдан жеті жыл бұрын медициналық академияны тәмам мыңдаған жас маман жеке бизнесін ашуды армандапты осылайша мемлекеттен қолдау тауып мамандығы бойынша халыққа қызмет көрсетуге кіріскен каждый стоматолог хочет открыть свое дело әрине жеке клиникамды ашсам деп армандадым қазіргі мақсатымыз қалада тіс емдеудің заманауи әдістерін енгізу имплант жасаймыз және протездеу ісімен де айналысамыз болашақта хирургиялық бөлімше ашу жоспарда бар үнемі семинарлар мен курстардан өтіп тұрамын мемлекеттік грант біз үшін қолдау болды бұл қаражатқа медициналық жабдықтар сатып алдық алмас жанпейісовте жобаның жылылығын сезінген жандардың бірі Бас ауырып балтыры сыздаған қала тұрғындары оның мекемесіне диагностика мен ем дом алуға келеді енді ғана ашылғасын елдің бәрі біле бермейді бірақ алмас қызмет сапасы көңілге қонымды болса келушілер қатары артатынына сенімді я как начинающий предприниматель обратился жұмыспен қамту орталығына хабарластым бірден курстан оқып грантқа қатысуды ұсынды осылайша өз бизнесімді бастап медициналық орталық ашуды жөн санадым қайтарымсыз грант қаржысына медициналық керует үстелдер мен дезинфикциялық шкаф сатып алдым өндірістік қаланың іргесінде орналасқан ақсу кентінде осыған дейін көліктің шинасын жөндейтін шеберхана болмапты сондықтан бәрі степногорскқа сабылатын осыны ескерген арман жүсіпов арнайы курстан өтіп дөңгелек жөндеу жөнінде жобасын қорғайды әзірге үйінің жанында қызмет көрсетеді болашаққа жоспар ауқымды обучился по программе еңбек күн бейдерінде курстан өтіп бағдарлама қатысушысы атандым шина жөндейтін екі станок сатып алып бірден іске кірісіп кеттім бұл ауыл тұрғындарының сұранысы болатын келесі жылы арнайы ғимарат салуды көздеп отырмын сонымен бірге несие алып көлік жуу орталығын ашатын ойымда бар қалалық жұмыспен қамту орталығы мамандарының айтуынша бизнес идеяларын қорғап қолдауға е болғандардың арасында көп балалы аналар жастар әлеуметтік аз қамтылған отбасы өкілдері мен мүмкіндігі шектеулі жандар бар иә ә әрине қазіргі таңда ә, жаңағы қызығушылық осы бағдарламаға жылдан жылға өсіп келе жатыр ә, көбінесе жаңа мал шаруашылығына және де халыққа қызмет көрсету жағынан ә, сұраныстар көп алма піс аузыма түс деген қағида жүрмейт бұл жерде жетірет рет біргесілген ғана жоба жалғасын тауып табыстың көзін ашат, ең бастысы әрбір қазақстандықтың пұлалып пайда табуға мүмкіндігі бар берік азамат бекмағамбетов көкше ақпарат